Mam, Salim. Oy bay, kaçıp geleyim deyip jatsın ba? El jurtka ne betimde aytam? Kızım kaçıp geldi deyip aytam ba? Tuf mam, kaytayın deyip jatman joqpın. Mine karanşı tamak jısıp jatırman. Aa, tamak istep jatırsın ba? Hı-hı. Siz et dayındaw şediniz o, soğan niye kosatın ediniz? Bir limon dalasın da etke sığıp jibiresin, boldı. Boldı ma, sosun? Sosun, sosun enendir enjitpe. Kayta kayta sonday berme, yat bulat. Ya, jarayt. Jan, na sal tuz qoysasın go. Sosun otun basıp qoyup, na bolmasa tasıp ketet. Taylaq, men şu talandaytınımdı bilemin. Bırak әйелдердің шаруасына араласпашы, оның үстіне ас бөлмейді. Жан, қалай араласпаймын? Сен мен әйелімсің ғой, қадағалау керекпін ғой сені. Тайлақ, сенің бұлай қазына жоққа араласатының маған мүлде ұнамайды. Сөйлемеш маған олай. Енді мен айтпағанда кім айтады саған осының бәрін? Сенің бұлай араласатыныңды білгенде мен саған тимес едім. Я, әлде кеше емес, маған тамақ істемейтін әйелдің қажеті жоқ. Тайлаққа бүгін таң қалып отырмын. Қызық екен өзі. Жатақханада 7 жыл тұрып, бір тамақ болсын істеп үйрендім ғой. Маған қолдау көрсетудің орнына жаныма келіп ұрыс шығарып кетті. Баспадым жардың шетін құлайма деп, ішпедім арықтан су құлайма деп. Тайлақ жан машинаңды жөндеп болсаң, ішке кіріп төбелесіп кеттік пе макрегермен. Үйге кіргім келіп тұрған жоқ. Өтірік айтпаш. Жеңіліп қалатынын біліп тұрсың ғой, мойындайсың менді? Мойындайсың ба? Өй, не болған ей? Көңіл күйің теңгенің құрын құсап. Ол жап жаңа машинаны немесін жұқылап жатсың? Айтсаңшы. Айшылмен ұрысып қалдым. Не үшін? Ой, бағана ас үйге кіргімді айттым, тамақты былай-былай жаса деп едім, соған ренжіп. Ой, сенде бір ас үйде нең бар ей? Ас үй деген әйел адамның кабинеті ол. Ас үйге тамақ ішу үшін ғана кіру керек. Әркім өз орнын білу керек. Тезірек жөнде мен саған әйел адамдар ренжіспейтін бір екі ақылымды айтып жіберейін. Балам, үйреніп ал. Мен үнемі қасыңда жүрмеймін. Тойларда жүремін. Әйел адам деген ақшысаң алақаныңда, жұмсаң жұдырығыңда болу керек. Ой, папа, сіздің алақаныңызда мамам көріп тұрған жоқпын мен. Мен сендердің көздеріңше жұмсақпын. Сен мінезіңді көрсетпе. Басыңа да шығарма. Айсұлдан кешірім сұра. Көмектейін ба? Мусор шығаш. Бір пакетті ғана шығарам. Кешірім сұрадың ба? Жоқ. Ол әйел адаммен ренжісең, мысалға мен мамаңның енді ренжіскенде көңілімді қабақпен білдіремін. Қалай сонда? Мысалға, Майра менікі дұрыс емес, ренжімеші дегенде қарап тұрасың да. Дейсің, жаттап ал, ұқтың ба? Ой, папа, мынау Майра мені кешірші дегенге дәм ұқсамайды. 30 жыл отасқа мен білемін ба, кеше үйленген сен білесің ба? Su akış şu çölde kut. Maya ben keşiş. Kavak bindi. Kavak bindi. Kavak bindi. Kavak bindi. Ne istiyip dursun? Simedin mi? Karış.
Жынсың ба? Сәйх мазақ қысап несіп тұрсың мына жерде? Там түсінбедім ба? Қарашы тұрсы, қарашы міне. Е, тілің бар ғой, сөйлесейші. Ей, мынау да бір түсінбейді. Şimdi mi? Ay, onda jağda kıyım bop duratın da. E, ayıl adamda söylegende kışkene kabağında katınkı, sonra dağıstı kötörüp söyleg kırık mı? Oy, papa, sizin aytkanınızın bärin isterin, bir ödü ömür tüspeyd. Oy, tıngdanmay diye özünce. Al, mama aytıp kürmüş, al, isteyim eken. Mamanın kalay bolar ekan. Ay mama, sizin aytkanınız istey koymaydı al. Ay Mayra! Ay, su akış! O, hazır! Gördün mü? Ha? Herkene tartsan zaman bulmaysın. Tağın isteyin o tağası. Bossun. Айттым ғо, қабақ мен дауыста. Бұл айтсам ше мен. Айсылу, өй Айсылу, тұрға не барды? Ботақаным, ботақан, қошақаным, қошақан, мысығым, мысығым, күшігім, күшігім. Сен күніге жұмыста көріп жүрген жануарларын етпе қош маған? Жан, кешіршен жұмысың араласқаным үшін. Мен бір саған дауыс көтеріп, Жаман оймен айтқан жоқ, мен тек қана көмектескім келді саған. Оның үстіне сен дайындаған тамақтарың бәрін жей беремін ғой. Жан, кешірші мен, жарай ма? Жарай. Не ғой сосын, бір-біріміздің жұмысымызға араласпай қояйықшы, ә? Жаңа, бір пакет мусор қайда, мен шығарып сайыншы. Тайлақтың да неге мұны мінез көрсетіп жүрген енді ғана түсіндім. Сөйтсем, мен үшін алаңдап жүр екен ғой. Абырой болғанда енді тамағымда дәм шықса екен. Тайлақтың да бір еңсесі көтеріліп қалатын еді. Ойбай, мына жерде шөптен басқа жейтін не бар өзі? Бұл жердегі тамақтардың бәрі өте пайдалы. Мысалғы балық еті, асылған тауық еті. Шіркінай ауылдағы сиырдың біреуін әкеліп жайып алар мен жерге. Әй, қарағым, мынауын деген қан тұнып тұрған ысырап қой. Ау, экономия деген қайда? Зато холодильникке салып қойсақ бұзылмайды ғой. Онда бір айлық тамағын жасып ана холодильникке тығып қоймадың ба? Қатырып, содан кейін алып шетінен балтамен шауып жеп отырайық. Ал, онда мына келініміздің дайындаған тағамның дәмін татайық. Дәмді! Шынымен де дәмді екен. Денсаулыққа пайдалы дейсің ба? Иә, көздің зрениесіне сүйектерге жақсы, асқазанға, қорытуға да өте пайдалы. Келініміз қандай ақылды. Айтып отырмыз, сүйектерге пайдалы деп. Қанеке, мына көк шөптен алып отырыңдар.